Дарынды балаларды даралап оқытатын Шу қаласы білім бәсекелерінде көш бастап тұр. Оқушылардың өзі терең білімнің озық елдермен тереземізді тең ететін жақсы ұғатын сыңайлы. Өйткені олар халықаралық республикалық жарыстарда жеңіс тұғырынан жиі көрініп жүр. Озық ойлы оқушылардың дені халықаралық сайыстарда сыннан сүрінбей өткен, алға қойған мақсаттарына жеткен жеткіншектер жоғары оқу орындарына түсуге қазірден жағдай жасап қойыпты. Солардың бірі Жібек жолы мектеп лицейінің түлегі Эхсана Ахумбаева. Ол халықаралық жарыстарда алдына жан салмай жақсы көрсеткіштермен көпке үлгі болып жүр. Зерде ғылыми практикалық жоба байқауында бағы жанған ару халықаралық жас ғалымдар жарысында тағы да жолы болған. Осылайша Эхсана оңтүстік Кореяның өзі қалаған медициналық академияларына оқуға 50% жеңілдікті ұтып алған. Онымен қоса Қазақстанның медициналық академияларының грант иегері атаныпты. Айта кеткен жөн, ауданда ұстаздардың үкілеген үміттерін ақтап, үдеден шығып жүрген, бұл бұрымдыдан басқа талай жасөспірім бар. Бабы келгендері байқауларда биік белестерден көрініп ақ жүр. Осы сынды олимпиадалар, осы сынды конкурстар көптеп өткізілуде. Соның бірі Ұлы дала дарыны республикалық конкурсқа біздің 34 баламыз қатынасып, 34 жүлделі орынға ие болып келіп отыр. Сондықтан да бүгінгі конференциядағы балаларымыздың жетістіктерін біз Астананың 20 жылдығына арнап отырмыз.